Илья Ильиннің тәлімгері болған Станислав Хаустов шымкенттік ескекшілердің спорттық дайындығын қолға алды. Профессор жерлестеріміздің жаттығуын бақылап, олардың әрбірімен жеке жұмыс жасауға дайын. Ескек есуге арналған базаға келе салысымен Станислав Иванович қайыққа отырып суға шықты. Ескек есу федерациясының ұжымы профессордың оңтүстікке келуі су спорт түрлеріне өзіндік үлес қосатынына сенімді. Оның үстіне жерлестеріміз Токио Олимпиадасына дайындықты қазірден бастап кеткен. Мы готовимся покорять олимпийские вершины, как вы знаете. Біз осы уақытқа дейін байрақты жарыстардың барлығынан жүлдемен оралып жүрдік. Жалғыз ғана шың қалды. Ол олимпиада. Басты жоспарымызда сол. Токиода топты жару. В нашем виде спорта еще одной долгожданной медали – это только олимпийская медаль. Бұл мақсатқа жету үшін дайындықты күшейтіп қана қоймай, оны дұрыс жасай білу керек. Әр спортшының ептілігіне сай жаттығулар да болуы тиіс. Бұл профессордың кеңесі. И постараюсь им рассказать не вообще методики, потому что есть общие закономерности тренировки во всех видах спорта. Мен алдымен спортшылардың ептілігін дайындық барысында бақылап көремін, содан кейін ғана нақты шешім қабылдаймын. Побуду у них на тренировках, присмотрюсь к ним, посмотрю на них, как они работают, как они тренируются. Дене тәрбиесі және денсаулық сақтау мен спорттық жаттығуларға қатысты ғылыми зерттеулердің авторы шеберлік сабағын теориямен де нақтылайды. Бір жеті бойында ескекшілер профессордың кеңесін тыңдап, жаттығуларын жаңа деңгейге қоюға тырысады.